Саламатсыздар ма окуучулар, рахмет, отура коюңуздар. Бул менин күнүмдүк өмүрдө эң көп айтатын сөздөрүм. Мен мугалиммин. Мен Айсагалиев Алимбек Савитович, Батыс Казакстан облусу, Тасткала ауданындагы 20 жылдык тарыхы бар Саулет мектеби лицейинин математика пәнинин мугалимимин. Осы 6 жылдык саздык жолунда мен бир байкаганым, көптөгөн окуучулардын маган коюу сурагы: «Агай, математика бизге эмне үчүн кажет? Бул формулаларды өмүрдө кай жерде пайдаланабыз?» Ушундай нерселерди биз окуучуларга кандай түшүндүрө аламыз? Биз мугалимдер ретинде окуучуларга ошол нерселерди үйрөтүү үчүн эмне иштей аламыз деген суроолор мени катты мазалап жүрдү. Менин оюмча, математика міндетті түрде қандай да бір мақсатқа қызмет етпеу керек. Шындығында, математика бұл керемет логикалық жүйе және адамзаттың ең үлкен жетістіктерінің бірі. Сонымен қатар, ғалымдар мен технологтардың алға жылжуға мүмкіндік беретін математикалық теориялар мен модельдерді іздеуде рас. Ғылымның артында не жатырғанын ұғу үшін біз тереңірек үңілуіміз керек. Ғылым интуиция мен шығармашылық арқылы жұмыс істейді. Ал математика интуицияны басқарады және де шығармашылыққа үйретеді. Осы орайда сіздермен қазіргі таңға дейін жұмыстанып келе жатқан өзімнің озық тәжірибемен бөліскім келіп отыр. Тақырыбы: математика сабағындағы оқушылардың функционалдық сауаттылығын арттыру. Педагогикалық идеямның мақсаты логикалық тапсырмалар арқылы жеке тұлғаның өзіндік ойлау қабілетін дамыта отырып, байқағыштыққа, шапшаңдыққа, ойын еркін дәлелдеуге, ізденімпаздыққа үйрету. Логикалық ой өрісін кеңейте отырып, практикалық іскерліктерін қалыптастыру. Және де ойын арқылы пайымдауға, шығармашылық тұрғысынан ойлауға, өз бетінше шешім қабылдауға және де қорытынды жасауға үйрету. Алға қойған мақсаттарға жету үшін математикалық сауаттылық атты ұлттық бірыңғай және кешенді тестілеуге дайындалуға арналған электрондық оқулық жасаған болатынмын. Ұсынылып отырған электрондық құралда сандар теориясы, проценттерге есептер, мәтіндік есептер, логикалық есептер, геометриялық мағынадағы есептер, комбинаторика және ықтималдықтар теориясы тақырыбында қысқаша түсіндірме мәлімет, әр тақырыпқа есептер шығару үлгісі, тест тапсырмалары және өзіндік жұмысқа есептер берілген. Сонымен қатар, электрондық оқулымдағы тесттарды орындау үшін арнайы программа жасақталып, және де телефонда орындау үшін арнайы приложение жасалған болатын. Осы оқулығымды оқушыларым пайдаланып, ОБТ қорытындысы бойынша математикалық сауаттылықтан жоғары нәтижелерге қол жеткізді. ПИЗА, МОДА халықаралық білім тексеру сынақтарын да ойдағыдай тапсырып жүр. Және де осы авторлық жобам «Табысқа жету формуласы, оқытамыз, үйренеміз, ізденеміз» тақырыбындағы жас педагогтардың бірінші халықаралық жәрмеңкесінде үздік таныстырылым дипломымен марапатталды. Әр сабақта оқушылардың пәнге деген қызығушылығын арттыру, алған білімдерін өмірде тиімді пайдалану үшін 1-2 шығармашылық есепті өмірмен байланыстырып беремін. Мектебіміз жаратылыстану математика бағытындағы мектеп болғасын, математикаға аса көп көңіл бөлінеді. Қосымша факультативтер, әр аптаның екінші күні олимпиадаға дайындық сабақтары өтеді. Осы күндері мұғалімнің түсіндіруімен қатар шектелмей, оқушылар өзіндік ізденуге, жоғары сынып оқушыларын төменгі сыныптарға түсіндіруге баулаймыз. Менің ұстаздық жолымдағы мақсаттарымның бірі ол математика пәнінен ауыл балаларының деңгейі қала балаларының деңгейінен кем емес екендігін көрсету. Еңбектенудің нәтижесінде оқушыларым республикалық, облыстық пәндік олимпиада, мың бала, айқанат олимпиадасын және де тағы да басқа облыстық, республикалық олимпиадалардың жүлдегерлері. Қорытындылай келе, осы педагогикалық идеяның мақсаты міндеттері қай заманда болмасын өзекті болып келетініне сенемін және де осы бағытта өз жұмысымды әрі қарай жалғастырамын. Білекке сенген заманда ешкімге есе бермедік, білімге сенер заманда қапы қалып жүрмедік деп Абылай хан атамыз айтқандай оқушыларды білімге шақырайық.